Павлодар облысының Железинка ауданындағы білім беру мекемелері ұзақ жанатын энерготиімділігі жоғары жаңа буын қазандықтарына көшіп жатыр. Технология бюджет шығынын азайтып, мектеп басшылығын шаруашылық жұмыстардан толық босатады. Ең бастысы, ғимаратқа жапсарлас салынған өрт қауіпі жоғары қазандықтардың орнын заманауи блок модульдермен алмастырады. Тың жобаны жеке инвесторлар жүзеге асырып отыр. Олар өткен жылы Экспо 2017 көрмесінде тұсау кесілген ұзақ жанатын инновациялық қазандықтарды негізге алған. Қазандығы жапсарласа салынған Береговой ауылындағы мектеп өрт қауіпсіздігі талаптарына сай келмейтін. Жеке қазандық тұрғызу мәселесі өткір тұрған еді. Тығырықтан шығатын жолды энергоөндіру компаниясы ұсынды. Бұған дейін солтүстік Қазақстан облысында жаңа жобаны табысты жүзеге асырған жекеменшік кәсіпорын әлеуметтік нысандарға инновациялық қазандықтар орнатумен айналысады. Олар Железинка ауданының мектептеріне ұзақ жанатын екі қазандықты блок модульдерді орнатты. Бүгінде 23 мектепті қамтамасыз еткен. Бұл мақсатқа бюджеттен қаржы бөлінбейді. Для примера, если 12 котельных мы сами устроили бы. Егер 12 қазандықты біз өзіміз орнатқан болсақ, жобаны әзірлеу үшін 12 қазандық 25 миллионнан бұл 300 миллион теңгені құрайды. Өте қымбатқа түсетін еді. Жаңа технологияны солтүстік қазақстандық өнертапқыш Александр Топченко ойлап тапқан. Ол Германияда жасалған үлгіні жетілдіріп, қолданысқа енгізіпті. Нәтижесінде энерготиімділік артып, қоршаған ортаға тарайтын зиянды қалдықтар азайған. Жаңа жоба мектеп директорларын басы артық шаруашылық жұмыстардан толық босатады. Я қиындық болған. Уақытымен мезгілмен әкелмеген, оның сапасы да кем болған. Қазіргі уақытта бізде енді жақсы жеңіл болды. Директордың мойнынан енді барлығы осындай жүкте түсірілді деген деп айтуға болады. Өткен жылы Экспо көрмесін орай ұйымдастырылған онлайн байқауда бұл жоба жеңімпаз атанды. Көп ұзамай тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы инновациялық қазандықтарды қолданысқа енгізді. Олардың қатарында Железинка ауданының мектептері бар. Биылғы жылы аудан басшылығы мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында бірқатар әлеуметтік мекемелерді энергоөндіруші компанияның құзырына өткізбек. Это позволит, с одной стороны, бұл бір жағынан мемлекеттік мекемелердің жұмысын жеңілдетеді, сыбайлас жемқорлықтың да алдын алады. Өткені жыл сайын көмірмен қамтамасыз ету үшін тендер жарияланады. Бұл іспен келешекте бюджеттік ұйымдар емес, мамандандырылған жылумен қамтамасыз ететін арнайы кәсіпорын айналысады. Жаңа технологияны жетілдірген ұйым енді жобаның басқа да тиімді тұстарын қарастырып жатыр. Жылыту қазандықтарына жақын жылыжай кешенін салып, мектеп оқушыларын экологиялық таза көкөніспен қамтамасыз етуді жоспарлап отыр. Қарлығаш Қасиетова, Самат Оспанов, Алексей Миницкий, хабар 24, Павлодар облысынан.